Сәлеметсіздер ме? Сіздер Пекатөлі YouTube арнасындасыздар. Бүгін бізде видеомыздың тақырыбы бойынша 60 мың теңгеге дейін қандай телефондарды, смартфондарды сатып алуға болады. Ең бірінші смартфон ол Realme C11 смартфоны. Көріп отырғандарыңыздай, бұл смартфонды Технодом желісінде 44.990 45 мың теңгеге алуға болады. Жадысы 32 гигабайт, оперативті жадысы 2 гигабайт. Операциялық жүйесі ол Android One, яғни ол Android 11-ге дейін жаңара алады. Батареясы үлкен, 5000 мАч, яғни бұл дегеніміз мобильный данныйды қосып қойып, 1,5-2 күн өзіңіздің сүйікті әлеуметтік желіңізде отырып, YouTube-тан видео көріп дегендей, солай өзіңіздің телефоныңызды қолдана аласыз. Сырт келбетіне келетін болсақ, телефон пластиктен жасалған, бет жағында 6,5 дюймді дисплей бар. Камерасы 2 камера, яғни 13 мегапиксельді камера мен 2 мегапиксельді қосалқы камера. Тағы да мысалы техникалық жабдықталуын қосақ, мысалы процессор мұнда 8 ядролы, 2 сим-карта және 2 сим-карта, оған қосымша microSD картаны да қосуға болады. Келесі бізде екінші смартфонымыз ол да осы фирманың телефоны, яғни Realme C3 32 гигабайт. Бұның бағасы енді 45 мың емес, 50 мың. Realme C11-ден айырмашылығы бірден көрініп тұр деп ойлаймын, яғни сырт келбетінде. Realme C11-де мысалы артқы крышкасында сканер, отпечатков пальца, саусақ ізі сканері жоқ болса, Realme C3-де ол сканер бар, яғни сонымен қатар 3 камера бар. Realme C11-де 2 камера болса, Realme C3-де 3 камера. Басқа характеристикалары сәйкес келеді. Мысалы 6,5 дюйм HD+ дисплей, 10-шы Android, жадысының мөлшері, яғни 2 гигабайт пен 32 гигабайт. Аккумулятор мөлшері. Ең бірінші, ең айта кететін жақсы жағы бұл телефонның процессоры. Яғни Realme C11-де Mediatek деген G35 процессор болса, ол былайша айтқанда әлсіз процессор. Ал Realme C3-де ол Mediatek Helio G70, ол да 8 ядролы, бірақ ол мысалы үшін PUBG, Call of Duty, Asphalt сияқты ойындарды жақсы графикада көтере алады. Ал былайша айтқан кезде камерасыз да Realme C11-ге шамалас болып келеді. Келесі бізде үшінші телефон, үшінші телефон ол бізде келесі компания ол Xiaomi компаниясынікі, яғни ол Redmi 9A моделі. Бұл бюджеттегі барлық смартфондардың жадысы осы 32, кейбір жерде 16, мысалы Samsung-та алсаңыз сондай жады мөлшері болады. Үшінші смартфон ол Redmi 9A. Бұл былайша айтқанда Realme C11-дің қарсыласы десе болады. Соған сәйкес характеристикалар да бір-біріне сәйкес келеді. 6,5 дюймді дисплей, Android One, аккумулятор мөлшері Realme C11 мен Realme C3-пен сәйкес келеді. Бірақ бұл Xiaomi компаниясы, яғни мұның былайша айтқанда Android-ның ішінде Realme UI болса, Xiaomi-да MIUI. MIUI 12, мысалы үшін, осы телефонда MIUI 12 деген Android-ның ішіндегі оболочка. Былайша айтқанда бұл да пластик телефон. Айта кететін тек бір-ақ камерасы бар, бірақ батареясы үлкен болғандықтан ол 2 күн спокойно, 2 күн белсенді сізге қызмет көрсете алады. Бағасы 48.990, яғни 49 мың теңге. Осы айтылған үш телефондар Технодом желісінде. Енді төртінші смартфонымыз біздің ол Redmi 9C. Бұл осы топтамадағы жадысы ең көп телефон, яғни 3 гигабайт оперативті жады және 64 гигабайт кәдімгі өзінің фото, видео, музыка сақтауға арналған жады. Айта кететін жайт, бұл телефонда саусақ ізі сканері бар. Дисплейі Redmi 9A-мен бірдей, яғни 6,5 дюйм HD+ дисплей, камерасы 13.2, яғни фронтальды камерасы 5 мегапиксель. Айта кететін жайт, бұл телефонда бесконтактный платеж, яғни NFC модулі бар. Бұл дегеніміз ол өз карточкаңызды телефонға байлау арқылы кез келген дүкенде, азық-түлік дүкені болсын, дәріханалар болсын, техника дүкенінде болсын, осы телефонмен сіз өзіңіздің сатып алған тауарларыңызды төлей аласыз.
бағасы 59.990, яғни 60 мыңға біздің орнатылған шекке дәл келеді. Және топтамадағы соңғы телефон ол Redmi 9. Айта кететін жайт, осы топтамадағы мен өзім таңдайтын болсам, егер 60 мың бағасы болса, тура осы смартфон таңдаушы едім. Неге десеңіз, бұл осы алдындағы смартфондарға қарағанда бір класс жоғары. Себебі бұнда көріп тұрғанымыздай төрт камерасы бар, қысқа сканері бар. Төртінші камера мұнда широкоугольный камера, яғни кең аумақты түсіре алатын камера бар. Процессоры да кез келген ойынды ойнауға қамтамасыз етеді. Аккумуляторы да жоғары, 5020 мАч, және 13 мегапиксельді басты модулі бар камера. Осы телефонмен комплектінде мысалы үшін алдыңғы телефондарда жай әлсіз зарядка болса, Redmi 9-да быстрая зарядка, бір айтқанда тез қуаттайтын блок болады, 18 ваттық. Сонымен қатар Redmi 9-да жоғарғы бөлімінде инфрақызыл, орысша айтқанда инфракрасный порт бар. Ол дегеніміз үйдегі кір машина, кондиционер, телевизорды алыстан пульт ретінде қолдануға мүмкіндігіңіз болады. Жалпы басқа фора, мечта, сауда желілерінде осы телефондар таба аласыздар. Мен болсам осы бюджетте Samsung-тың A01, A02, A02s модельдерін қарастырмас едім, себебі олардың бренді жақсы болғанымен, олардың сапасы осы қытайлық телефондардан аса асып түспейді деп айта аламын. Және олардың мысалы үшін Samsung-тың процессорлары әлсіз болуы мүмкін, экрандары онша сапалы болмауы мүмкін. Осы видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Осы телефондардың сілтемелерін описанияға қалдырып кеттім. Сол жерден кіріп, егер өзіңіз бір телефон таңдайтын болсаңыз, сол жерден сатып ала аласыздар. YouTube каналға жазылыңыздар, подписаться арқылы колокольчикті басыңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.